Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы 19-20 ғасырлар тоғысындағы қазақ элитасының рухани мұрасы. Жалпы дәрісті мақсатына келетін болсақ, дәрісті мақсаты 3 бөліктен құралады: білімділік, дамытушылық және тәрбиелік. Білімдікке келетін болсақ, курстың пәні, міндеттері мен маңызына, курстың хронологиясы мен ерекшеліктеріне мағлұмат беру арқылы білім біліктілікті қалыптастыру. Мәдениет атты ұлы күштің бағзы замандарына бастау алғанын көрсету. Ал дамытушылық ол жас мамандардың табиғи қасиеттерін барынша дамытатын өркениеттілік құндылықтарға негізделген ілім жүйесін бойларына сіңіре отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, білім алуға құштарлығын дамыту. Тәрбиелікке келетін болсақ, студенттерді ата-баба мәдениетімен таныстырып, тарихи жәдігерлерді құрметтеуге, өз жерін, тарихын сүйеуге тәрбиелеу. Жалпы курстың пәні, міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктері, курстың негізгі мақсаты – о тарих ғылымының қазіргі даму деңгейіне сәйкес, дәстүрлі қазақ қоғамының рухани мәдениетіне жататын, көшпелі қазақ өмірінің құндылықтары мен номадтардың халықтық философиясы, қазақтардың ауыз әдебиеті, халықтық білімдер, салт-дәстүрлер мен әдет-ғұрыптар, туысқандық қатынастар, қасиетті жетіата айналайын ұғымдары туралы толық мәлімет ала алады. Жалпы қазақтардың көшпелі өркениеті пәнін оқыта отырып, студенттерді адамзат мәдениетінің дүние танымын тарихымен таныстыру. Жалпы курстың пәні, міндеттері мен маңызы, курстың хронологиясы мен ерекшеліктері, рухани мәдениеттің жетістіктерін оқыту, қазіргі қоғамдағы мәдениеттің тарихымен таныстырып, түп негізгі салт-дәстүрімізді, мәдениетімізді сол қалпында сақтап қалуға шақыру. Осы ойдың жүзеге асырылуына жағдай туғызу мақсатында оқыту көзделуде. Осы тақырыптың жоспарына келетін болса, бірінші қазақ халқының музыкалық өнері, екінші қазақ ағартушылығы және ұлт зиялыларының рухани мұралары, және үшінші бөлім 19-20 ғасырлар тоғысындағы қазақ элитасының рухани мұрасы. Бірінші бөлімге келетін болса, қазақ халқының музыкалық өнері. Қазақ халқының музыкасының тарихи көне түркі дәуірінен бергі кезеңдегі музыка үлгілері мен тарихи мәдени мәліметтерге енеді. Қазақ фольклорының елеулі бір арнасы ол эпос. Оған тән музыкалық мақам саздардың қазақ мәдениетіне алатын орны ерекше. Әдеби мәтінге қарағанда музыкалық мақамның марқалау болатыны белгілі. Қазақ эпосы негізінен екі түрлі поэзиялық өлшемге негізделсе, ол 7-8 буынды жыр және 11 буынды қара өлең, оның мақамы да осы жүйеге құрылады. Қазақ музыкасында сырлы сазды терең, толғанысқа толы, кең тынысты, әуезді әндер 19-шы ғасырдың желі тартыста речитативті әуенге құрылған эпикалық дәстүрі алғашқы лирикалық әндер соңғы құбылыс. Бірақ дәстүр тұрғысынан келгенде қазақ даласының түрлі аймақтарында олардың бәрі бірдей сақтала бермеген. Сыр бойы, Атырау алқабында эпос, Жетісуда терме, Орталық Қазақстан кең тынысты лирикалық әндер басымдамаған. Қазақ музыканың ауызекі дәстүрге негізделсе, суырып салмақ өнермен қатар жеке өнер сапасы тіпті ілім ретінде де қалыптасып келеді. Ертедегі Орхон Енесей жазбалары орта ғасырлардағы Қорқыт, Оғыз еліндегі қобыз күлті туралы деректер түркі тайпаларының музыкалық мәдениетінен хабар береді. Одан бергі жерде Әл-Фараби, Ибн Сина, Абдурахман, Жәми, Дәруіш, Әли тағы да басқа көптеген шығыс ойшылдарының музыка өнеріне
қатысты теориялық еңбектерде болған. Фарабидің музыканың ұлы кітабы күні бүгінге дейін ғылыми мәнін жоймаған, әлі де толық зерттеліп болмаған мұра. Мұның өзі қазақ музыкасының бірде шаманизм, бірде зарастризмде ислам мәдениетінің аясында қалыптасып келгенін аңғартады. 15-18 ғасырлардағы жыраулық өнер тудырған эпикалық дәстүрдің қазақ музыкасынан алатын орны ерекше. Жалпы екінші бөлімге келетін болса, қазақ ағартушылығы мен және ұлт зиялыларының рухани мұралары. Қазақ қоғамына ағартушыл идеясы Ресей арқылы келгені рас, бірақ қазақ ағартушылы мазмұнды және хронологиялық тұрғыдан өз ерекшелігі тағдыры болды. Қазақ ағартушылының әсіресе оның 20-шы ғасырдың басына тән кезеңінің европалық және орыстық ағартушылыққа еліктеуге туған құбылысы ретінде қарастыру оның табиғатын тура түсіне алмаушылыққа ұрындырар еді. Қазақ ағартушылығының ұраны ретінде Абай сөзін алған идеологияның мақсаты қазақ мәдениетін ылғи да үйренуші, шәкірт және еліктеуші мәдениет дәрежесінде ұстау болатын. Бұл ұстанымдағы қазақ мәдениетінің төрт нұсқалық оригиналдық мазмұны күн өткен сайын әлсіреп, ең соңында көшірме мәдениет дәрежесіне түсуге тиіс еді. Келесі ол Абай Құнанбайұлы. Абай Ибраһим Құнанбайұлы 1845 пен 1904 жылы ақын, жазушы, қоғам қайраткері, қазіргі қазақ жазба әдебиетінің негізін салушы либералды білім исламға таяна отырып, орыс және Европа мәдениетіне жақындасу арқылы қазақ мәдениетінің жаңартуға көздеген реформатор. Абай 10 тамызда 1845 жылы қазіргі Семей облысының Шыңғыс тауларында Қарқаралының аға сұлтаны Құнанбайының 4 әйелінің бірінен туған Абай өлең шығаруды бала кезінде бастаған. Алайда жасы 40-қа келгеннен кейін ғана көркем әдебиетке шындап ықылас қойып, көз қарасы қалыптасып, сөз өнерінің халық санасында тигізер ықпалын түсінеді. Шығармалары 3 жүйемен өрбиді. Бірі өз жағынан шығарған төл өлеңдері, екінші ғақлия немесе қара сөз деп алатын прозасы. Үшінші өзге тілдерден әсіресе орысшадан аударған өлеңдері. Абай орыс классиктерінің шығармаларын аударып қана қоймай, сол аударма өлеңдерді әнде шығарған. Абай әндерінің үшінші бір саласы осындай аударма өлеңдерінің негізінде шыққан әндер тобы Татьяның хаты, Онегінің хаты, Онегинің хаты әндері кезінде қазақ даласына кең тараған шығармалар бұл сияқты әндер Пушкин поэзиясын қазақ тілінде өлеңмен де әнмен де насихаттау ниетінен туғаны байқалады. Абай музыкалық саласында да мол мұра қалдырып қазақты музыкалық өнерін дамытты. Қазіргі уақытта ақының 27 әні 36 нұсқасы нотаға түсірілген. Жалпы үшінші бөлімге келетін болсақ, 19-20 ғасырлар тоғысындағы қазақ элитасының рухани мұрасы. Абайдан басталған қазақ мәдениетіне тың сарын 20-шы ғасырдың бас кезінде әрі қарай жалғасты. Қазақ мәдениетін 20-шы ғасырын әрі үмітпен әрі түңілумен қарсы алды. Дүниежүзілік техникалық және демократиялық процесс прогресс Азия орталығында да жете бастады. Ұлттық идея темір тордағы халықты толғандырып, оны азаттық үшін күресуге ұмтылдырды. Әрине, ұлт азаттық күреске бүкіл Ресей империясын қамтыған революциялық және реформалық қозғалыстар да әсерін тигізді. Алайда Қазақстандағы толқулар тек орыс революцияларының ықпалымен болуды деу жаңсақ
пікір деп айтуға болады. Бірде-бір ресейлік саяси ұйым белгілі қайраткер империяны таратып, басқа ұлттарға азаттық әперу туралы мәселе көтермеді. Социал-демократия өздері шығыс халықтарының оянуына панисламизм, пантюркризм айдарын тағып, күдіктене бақарады. Мәселе сонымен бірге ресейдің халықтары әртүрлі өркениеттерге жататындығын да батыс христиандарына жақын этностар мен араб парсы әлеміне түбірлес өзбек қазақтардың арасында ортақ мәдени негіз тым аз еді. Өзіне туысқан халықтарындағы сияқты Қазақстандағы мәдени қайтадан жаңғыру орыс экспансиясына қарсы шығудан басталды. 20-шы ғасырдың басында Қазақтан шыққан алғашқы саяси қайраткерлердің бірі Мұржа Қабдулатов қазақ халқының манифесі «Оян қазақ» өлеңінің жариялады. Ол тұңғыш рет халықты ашық күреске шақырған ұран тастады. Қазақстаннан болған социал-демократияға бір ауыз сөз айтамын. Европаның пролетариясы үшін қанты жас төгуіңіз пайдалы, біраз өз халқыңыздың қазаққа артық назар салыңыз, орыстың қара халқының күнелтуі ауыр. Сонда да алды ашық. Қазақ халқы 6 миллиондық бір ұлы тайпа бола тұрып, басқа халққа қарағанда жәрдемсіз азып-тозып кетер. Жалпы осы тақырыпты қортынлай келгенде, қортып айтқанда, большевиктік мәдени революция жер шарының 76 бөлігінде кеңестік адам атты бұрын соңды болмаған адамдардың айрықша түрін қалыптастыруға бағытталды. Бұл туралы Шыңғыс Айматов шеберлікпен суреттеген мәңгүрт бейнесін еске алайық. Тарихи дәстүрде мүлдем айырылған тіпті өз анасын өлтіруге дайын мәңгүрттер қаптап кетті. Жас жеткіншіктерге үлгі ретінде ұсынылған Паврик Морозов өз әкесін сатқан адам. Ол 19-шы ғасырдың ортасынан кейін қалыптаса бастаған жазба әдебиеті де кеңес өкімет жылдарында бір шама табыстарға жетті. Зәкен Сейфуллин, Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Бейімбет Майлин, Мұқағали Мақатаев сияқты көптеген ақын жазушылар социалистік реализм мен тап күрес идеологиясының шеберінен шығып өз шығармаларында халықты көңіл күйін, арман тілегін, тыныс тіршілігін шебер суреттей білді. Осы жылдары қазақ халқының мәдени тарихын зерттеп білуге бағытталған біршама әрекеттер жасалды. Жалпы осы тақырыпты бекіте келе, бірінші сұрағымыз қазақ халқының музыкалық өнер құрылу себебі қандай. Екінші, қазақ ағартушының және ұлт зиялыларының рухани мұраларының мақсатына анализ бересіңдер. А үшінші сұраққа келетін болсақ, 19-20 ғасырлар тоғысындағы қазақ элитасының рухани мұрасы тарихнамасына шолу жасайсыңдар. Келесі сұрақ. Арыстан хам, қасқыр мен түлкі шығармасына сипаттама беріңіздер. 70-80 жылдарында қазақ тіліне аударыла бастаған ұлы жазушылар Толстойдың шығармаларын атап шықсаңдар. Енді балдар, өздерің білесіңдер, осы тақырып бойынша осында әдебиеттен пайдаланасыңдар. Қазақстан тарихының очерктері, Қазақстан тарихының 5-ші томдық, 2-ші томдық және 2-ші бөлім, 1-ші, 2-ші тараулардан нұсқау аласыңдар. Рысбайұлы, Қазақстан Республикасының тарихы, 4-ші бөлім. Келес әдебиет Жолдас Байұлы, ежелгі және орта ғасырлардағы Қазақстан. Ол 119 және 146 бетте қарастырасыңдар. Тағы да басқа кітаптардан қарастыруға болады. Құрметті студенттер, дәріс сабағымызды аяқтай келе, жаңа сіздерге алдын ала тақырыптар бердім, бекіту сұрақтарым
Сон бәрін сендер келесі лекцияда соны талқылаймыз. Дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.